Дауыс ырғағымен Аида бізге сөйлемін төрт түрлі дауыс ырғағымен айтып береді. Ала ара бар. Ала ара бар. Ала ара бар. Сен қазір бізге дауыс ырғағымен өзінің құраған сөйлемін айтып береді бізге. Салмақты қылып айтамыз. Қайтадан айта ғой. Жаңбыр жауды. Бүгін жаңбыр жауды. Көңілді қылып. Алақай, жаңбыр жауды. Өте тамаша. Енді жай. Бүгін жаңбыр жауды. Көңілсіз. Менде кітап. Көңілді. Менде кітап бар. Жай. Көңілсіз айтасың. Менің апам келді. Менің апам келді. Менің апам келді. Ұшаққа отырдым. Мен ұшаққа отырдым. Мен